Қазалы қаласында, дария жағасында, шағала орналасқан ну орман арасында. Мұнда келіп осанды шырқамаған бала кемде кем шығар. Бүгін балалар үшін Балқызықтың ордасы, тәтті достықтың мекеніне арналған Шағала балаларды сауықтыру орталығының ашылу салтанаты өтті. Салтанатты шараға аудан әкімі Мұхтар Оразбаев арнайы қатысып, өнерлі жеткіншектерге сәттілік тілеп концерттік бағдарламасын тамашалады. Қымбатты балалар, аяулы ұстаздар, қадірлі ата-аналар, бүгін міне Шағала демалыс орталығының жазғы ашылу салтанатымен баршаңызды шын жүректен құттықтаймын. Мұнан соң аудан әкімі лагерь жатақханасы мен бассейн, асхана құрылысымен танысты. Санитарлық эпидемиологиялық тәртіптің қатаң сақталуына баса назар аудару қажеттігін басшылыққа тапсырды. Айта кетер болсақ, лагерь жаз бойы жұмыс жасайтын болады. Белгіленген категория бойынша балаларды қабылдайтын лагердің бірінші ауысымында 125 оқушы демалады. Уақытты көңілді әрі пайдалы өткізу үшін 12 тәрбиеші, 13 үйірме тұрақты жұмыс жасайды.